бола дала, бола баса, құбылаға бұрдым бетімді. Жел дұғамды алаға ашты, еңгегенде екінді. Құлқу алла үш қайырдым, жүрегемін тапты сол. Дүниеден нары түс тайырдым, сүттен қою ақты сол. Зағипа Иманғазиева сыр елі, жыр елінен шыққан Нұртуған, Тұрмағанбеттің жыр термелерін насихаттап жүрген дәстүрлі әнші. Қызылорда облысы, Арал ауданы, Сексеуіл кентінде дүниеге келген Зағипа, киелі өнерді бойына жастайынан сергетіп өскен екен. Үшінші сыныпты оқып жүргенде қолына домбырасын алып, қазақтың халық әндерін орындаған термеші ең алғаш үлкен сахнаға басқан қадамын былай деп еске алады. Үшінші сынында есімде менің ең үлкен сахнам бұл Арал ауданында өткен «Ана тілің арың» болады. Үлкен бір байқау болды. Соған қатынасып, мен жүлделі орынға ие болдым. Сол әннің аты есіме түспей отыр, бірақ «Еңбек етсең ел үшін аттақ абырой аларсың, ел үстінен күн көрсең шын қарғысқа қаларсың» деген бір әнді орындаған едім. Осы ән мені ең бірінші үлкен сахнаға алып келді деп айта аламын. Әлеумет келдің алқалай, естуге жауап анталай, сөйлесін енді ортаңда жүрегің қызған арқалай. Бұл дүнияның белгісі ұйқыдағы түсіңдей, азамат болсаң кішік болман сапқа биік ісіндей, жаманға еткен жақсылық далаға кеткен күшіңдей. Сыр елі, жыр елі деп айтамыз. Сыр елінде үш мектеп бар. Біреуі Шел өңірінде Нартай ақын мектебі болса, Қармақшы өңірінде Жиенбай жырау мектебі, және Арал өңірінде Нұртуған ақын мектебі бар. Мен Нұртуған ақын мектебінен дәріс алып, үлкен осындай бір асу шыңдарға шыңдалуыма осы Нұртуған ақын бабамыздың насихат өсиет сөздері маған қамшы болды деп айтсам болады. 14 терме толғау атадан қалған аманат сөздерді жинастырып, сол үлкен альбомын шығармақшы ойым бар. Жалпы репертуарымда Нұртуған ақын атамыздың термелері, онан кейін Әбубәкір Кердері, Қарасақал Ерімбет, Әбілхан Маханов, Нұрмахан Оңталап ағамыздың сөзіне жазылған үлкен насихат термелерім бар. Және де Тұрмағанбет Ізтілеуов атамыздың жасып кеткен термелерінен орындаймын. Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде жыраулық дәстүр бойынша дәріс алған Зағипа Қайратқызы, республикалық халықаралық байқаулардың жүлдегері, түбі бір түркі елдерінің ұлттық музыка мұрасын дәріптейтін халықаралық түркі дүниесі фестиваліне қатысып, жұртшылықтың ыстық қошеметіне бөленген ол, қазір қазақтың жыр термелері мен түркі жұртының жауһарларын терең зерттеп жүрген әнші. 2012 жыл түркі дүниесі деген үлкен фестиваль болды. Қазақстанның атынан 6 адам бардық. Осы жерде ансамбль, онан кейін мен. 6 адам барып, біз өнерімізді көрсеттік. Жан жақтан келді, Қырғызстаннан келді, Афганистаннан келді, Тәжікстаннан келді, жан жақтан. Бірақ ең ішінде осы Қазақстан халқына деген сүйіспеншілігін байқадым. Себебі мен ойлаймын, өнерім шығар байқатқан деп. Қазақтың термелерін айттым, онан кейін халық әнін айттым. Үшінші өлең бұл түркі тілінде болды. Қызылшықлар олдымы деген бір ән бар едім. Сол әнді айтқан кезде түркі халқы сахнадан тұрып кетті. Сахнада тұрмын, орындарынан тұрып, мені қолдап, сонан кейін үлкен бір қолдауға ие болдым, халықтың қолдауына. Біздің шайырларымыз Нұртуған, Нұрмағанбет,
Қарасақал Ермбет, Шораяқтың Омары, біздің Абайымыз бар, Шәкәріміміз бар. Сол сияқты біздерде шайырлар көп. Дегенмен де түркі халықтарының шайырларымен, шайырларының сөздерімен және әндерімен танысып, олардан да мен дәріс алудамын қазір. Түбі бір түркі халық деп айтамыз, бірақ бізде өте үлкен ұқсастық бар түбімізде. Қыздар жарайсыңдар. Осы ансамблмен бірге қазір үлкен жұмыстар жасап жатырмыз. Әрине, қазақ пен түрік мәдениетінің байланысын ары қарай нығайту мақсатында алтын көпір ретінде біз CD-дискі шығару үстіндеміз. Жалпы мен өзім енді домбырашымын, бірақ арасында осы жетіген аспабы бар және канон аспаптарымен ән айтып насихаттап жүрген жайымыз бар. Қазір осы ансамбльдің репертуарында бірнеше түріктің және қазақтың көптеген әндері бар. Қазір осы дайындық залында біз сіздерге бір түріктің бір жақсы бір әнін шырқап берейік. Ән жазу қырымда бар. Осы Астанада өткен елім менің патриоттық әндер байқауында